Майтабаның жайлауындағы жалғыз үйдің мама ағашында еңгезердей еркек ат байлап жатты. Киіз үйдің жабығынан қарап тұрған Айдидардың денесі дір ете түсті. Бұл өзінің жалғыздығынан қорққаныма, жоқ еркектің суыт жүрісінен сескенгеніме, не болмаса келе жатқан сұмдықтың хабаршысыма. Кім білген? Бойжеткен не істерін білмей, біресе төрге, біресе есікке қарай жүгіре берді. Сөйтіп тұрғанда жаңағы еркек есіктен басын сұқты да, «Кім бар ау?» деді зор даусымен. Айдидар есіктің оң жағында тұрған. Үй ішінің ала көлеңкесінен сырттан кірген адам оны байқамайтындай еді. Еркек еңкейіп табалдырықтан аттады. «Үйде біреу бар ма?» деп жан-жағына қарады. Сос деп тұрған әйелдің бейнесін байқап, «Есенсіздер ме?» деп амандасып басын изеді де рұқсат сұрамастан аяқ киімін шешіп, бұрышқа лақтыра бастады. Содан белін жазып тұрды да басындағы күн қағары мен күртешесін керегенің басына ілді. Бұрылып, әлі сол орнынан қозғалмай тұрған бейнеге бұрылып, «Үйге кісі келгенде төрге шығыңыз демей ме екен?» деді, тепсініп жауап күтпестен. Көрпешенің ортасына барып, малдасын құрып жайғасып, енді үй іші ала көлеңкеге, көзі үйрене бастады дегенде, манағы бейненің қыз бала екенін байқап, «Шырағым, неғып әлі тұрсың, қаққан қасықтай болып, сусының бар ма?» деді жуан дауыспен. Өзі жан-жағын шолып шықты, жұпынылау шопан үйіне бас сұққанын түсінді. «Дұрыс екен, бай қойшының үйінен адам үзілмейді, менің көп көзіне түспегенім дұрыс. Мына жер бірер жеті тұруға жарар ма?» деп іште ойлап, есік түбінде әлі қазықша қақайған қызға қарап, «Әй, сен қызың құлағың, тілің бар ма? Немесе мені неғып жүрген көк атты деп менсінбей тұрсың ба?» деді тағы. Шақырусыз келген еркектің аузы мен қас қабағының қимылынан бірдеңе сұрап тұрғанын сезген Айдидар екі қолын жайып, көзі күлімдеп, «Не сұрайсыз?» дегенде ишара білдірді. Еркек сонда барып қыздың мұлқау екенін түсінді. Түңіліктен түскен бесіндегі күннің сәулесімен қыздың жүзі албырап, көзінен үрей ұшқыны байқалады. Тоқпақтай бұрымы иығынан асып жамбасын соғады. Абай айтқандай қақтаған ақ күмістей кең маңдайлы қасы қарлығаштың қанатындай, шарасы кең жанарының тұңғиығына, үрей қалың кірпік астынан еркекке күдікпен қарап тұрғандай. «Ойбай ау, осынша сұлулық берген шебер құдайдың саған тіл бермегенін айтамау?» деді таңғалып. Сөйтіп күбірледі де қолымен меңзеп, «Маған сусын әкеліп бер» деді. Қыз басын изеп бұрыштағы аса даладан кес қапқа ашып, ішінен тостаған алып, оны орамалмен жылдам сүртіп жіберіп, босағадағы күбіден айран құйып еркекке ұсынды. Көзінде сол үрей әлі жуылмаған. Осы көлденең көк аттыны жаны қалап тұрмағандай, көңіл түпкірінде бейтаныстан жаманшылық күтетіндей. Тостақты қонаққа ұсына салып, лып етіп есікке бұрылды. Сәмбі талдай соқылдаған дененің әсем қимылы еркектің әлдебір сезімінің тиегін ағытып жібергендей сезілді. Айранды басына көтеріп, іштегі жынын басқан еркек тездетіп орнынан тұрды да, есік түбінде сос деп тұрған қыздың жанына жетіп барып, білегінен шап беріп ұстай алды. Қыз баласы шошып кетіп, өз тілінде бақ ете қалды. Қызды қатты шошытпайын деді ме, әлде маңайында басқа жанның бар жоғын анықтап алғысы келді ме? Босатқан тостақты қыздың қолына ұстата салып сыртқа беттеді. Зәресі ұшқан Айдидар тостақты құшақтаған күйі төрден бірақ шықты. Қонақтың сыртқа шығып кеткенін ол сусын ішіп алып аттанғалы шықты деп түсініп, тостағын орнына қойып есіктен сыртқа көз салды. Еркек үйді айнала қарап жүр екен. Жапандағы жалғыз үйдің маңында мұлқау қыздан басқа тірі жан жоғын білген еркектің басына сумаңдаған суық ой келді. Ұстарамен қырғызған басын төбесіне тура түскен күн күйдіріп барады. Көкке жақтырмай қарады дағы қолымен басын бір сипап. Белдеуде тұрған ат осқырынды. Біреу-міреу келіп қалды ма деп еркек жан жағына шошына қарады. Ешкім көрінбейді. Маңай мүгілген тыныштық. Тіпті үй маңында жүрген ит екеште ит көрінбейді. Бойжеткен есік алдында шығып өзіне қарап тұр екен. Жылқы соны көрініп оқыранса керек. Еркек аяғын еріне басып алшаңдап үйге беттеді. Оның мына марғау жүрісі жас қызға тыныштыға келгендей. Қыздың жанына келіп, «Әкен қайда?» деп сақалын сығымдап көрсетті. Мұлқаудың тілін түсінгеніне қайран қалған қыз әкесін мал жайып кетті деп ұқтырды. «Шешен қайда?» деп қолымен басына орамал салғандай сұрады. Қыз тамақ алуға ауылға кетті деп қолын алысқа сермеп көрсетті.
Өздері елден соншама жырақта көшіп қонып жүріп, кісі киік болып кеткендей. Алда жалда біреу ат басын бұра қалса, шаруасы әкесінде болып, ары кетсе шешесінің бір кесе шайын ішіп жөніне жоғалатын. Келімді кетімдінің көбі мал маманы мен басшылар. Мұнау бір өмір көрмеген адамы, тұлғасы таудай басы келідей, аяғын алшаң-алшаң бастады. Бағана білегінен ұстай алғанда шошып қап еді, артынан жөн сұраған екен ғой деп тынышталды. Кететін шығар деп ойладым, есік алдына шығып қарап тұрған содан. Қызға жақындаған дәу еркек, ойпырмайдың әдемісінай. Құлақ жоқ, тіл жоқ, осынша көркемдікті бере салғанынай. Мына сұлулықпен дені сау адам болса баяғыдақ біреу қағып кетер еді деп ойлады. Ең болмаса біреу тоқалдыққа қалай алмай жүр. Қайта тілі жоқ қатын жақсы, не болса соны айтып миыңды ашытпайды. Баласын тауып, тірлігін істеп жүре береді деген оймен шуақтана жымиып қарады қызға. Айдидардың көзі, құлағы мен тілі. Сол жайнап тұрған жанармен бәрін көреді. Не айтқысы келгенін ұқтырады, кісінің не ойлағанын сезеді. Көзі аман болсын, еркектің өзіне қарап жылы жымиғанын көрді де бұл да жымиды. Екі бетінің сүтші құры ойылып, үсті сәл тершіп тұрған әсем мұрынның желбезегі жыбырылып қосыла күліп тұрғандай. Сұқтанып бойжеткенге қарады. Қыз еркектің өткір жанарынан бойын шаян шағып алғандай үрке, сәл қабағын түйді де бұрымын артына сілкеп қалды. Қабағын түйгені қандай керемет. Мына мұлқау, мақау, тілсіз, телебездердегі боянып сыланған сайқалдарды жүз орап алады деп ойлап тұрып, тағы айран ішем деп белгі берді. Қыз түсініп үйге бастады, еркек соңынан ілесті. Күбінің түбіне айран құйып тұрған бойжеткенді сыртынан қапсыра құшақтады. Қыз шошып кетіп, айран құйылған ыдысты түсіріп алды. Ағаш тостағы есік алдына ұшып түсті. Ішіндегі айраны төгіліп қалды. Қыз төрге қарай секіріп кетті. Оның сәмбі талдай солқылған денесі мен жыландай иіреленген құндыз бұрымының қимылын тұла бойы қозған еркек қызға қалай жетіп барғанын өзі де сезбей қалды. Құштарлық құйыны үйіріп әкетті. Алып дене талшыбықтай қызды басып қалды. Мұлқау байғыс өзіне ғана тән жабайы даусымен өкіріп, аяқ қолымен алыпты сабалап жатты. Айдидардың абыройы табалдырыққа төгілген анасының айранындай айра-жайра болды. Сүт пісірім уақытта есін жиған еркек алшаңдай басып есік алдына шықты. Күн әлі төбеде шарқырайып тұр. Есіне бас киімі мен күртешесінің түсті де үйге қайта кіріп еді, қыз әлі сол орында бүрісіп жатыр. Күн қағары мен сырт киімін кереге басына алған қалпы суыт шыға жөнелді. Айдидар дәу еркектің өзінің тып-тыныш өмірінің күл талқанын шығарып кеткенін іштей сезді. Орнынан атып тұрып оның бетін тырнап алмағанына, немесе маңдалаға тұра қашпағанына еркек айран асыр, заты жуас әйел екен, әттең тілі болса, келіскен қатын болайын деп тұр деген оймен атын шешіп тұрды. Көрмеген пәлесі істемеген сұмдық аз, түрмеден рақымшылықпен босап шыққан жауыз, мұңлық қыздың осынша әлсіздігі өмірінде тұңғыш рет жүрегін езіп жібергендей сезініп аяғын үзеңгі салды. Енді бұл маңда қала алмаймын, мына сұмдықты әкесі білсе мені атып өлтіреді. Жоқ дегенде қызыл жағаларға ұстатып тағы да темір тордың ар жағынан шығамын. Көз алдына жазықсыз қыздың жанары, құлағында мүгедектің сыңсыған үні тұнып қалды. Өмірде бірінші рет істеген ісіне өкініп, қорғаншы жасаған қиянаттан іштей шошынып, құла түзде құйығып бара жатты. Бойжеткен көлденен көк аттыдан келген сұмдықтан есін күн ауғанда бар бірақ жиды. Құдайы қонақпын дегенде сусын ұсынған азаматты мәңгілік шөлін қыздың арын таптап жөнімен кете барды. Төр алдында белінен соққы тиген жыландай ирелетіп, ұзақ жатқан қыздың есіне әкесі мал қайратын уақыты келіп қалғаны түсті. Басын көтеріп жан жағына қарады. Үйдің іші қара көлеңке тартыпты. Сипалап жүріп манағы сұмдықтан шашылып қалған іш киімдерін жинап киді. Сүйретіліп тұрып сыртқа беттеді. Денесі әлсіздіктен дірілдеп бас айналды. Жармалы есікті шалқайта ашып жіберді. Үйге кешкі самал лап қойды. Айдидар әкесі келетін бәткеге көз салды. Құлап келе жатқан отар көрінбеген соң үй жандағы самаурынға беттеді. Қорғансыздықтан көрген қорлығы жанын қинап, көзінің жасы кеудесіне төгіліп жүріп, самаурынға соғып от тұтатты. Екі иығы селкілдеп жүріп, кернейін кегізді. Көзі жаспен болдырап, беткейінен құлап келе жатқан малды байқамады. Отарға ілесіп, өріске кетіп, күн бата оралған аққұлақ пен саққұлақ үйге ентелеп келіп, аяғына оралғанда әзер байқады.
Иттерінің келгенін көріп, көзінің жасын женімен сүрткен қыз беткейге қарады. Әкесі атын жетекке алып, жақындап қалыпты. Айдидар енді бәрін тастап, қораның аузын ашуға жүгірді. Аяғын екі қадам жедел тастап еді, жамбас тұсы сынардай болып ауырды. Екі қолымен белін басып, орта жолда отыра қалып, ағыл-тегіл жылады. Көкеме не деймін деген ой басына сап ете түсті. Әкесіне ілесіп, мал жайғасқан болып, үйге кірді. Дастархан жайып, шай демдеді. Самауырында белі кирелеңдеп, әрең көтеріп үйге кірді. Сейтқан шопан үйге беттегеннен сырт киіммен күн қағарын шешіп, қамшы мен тарсылдатып келіп ұрып қақты. Барынша тазалықты кірпияз киімі тозғаннан емес, осылай қағып сілкігеннен бой-бой болып сөгіліп шығатын. Шетін атласпен көмкерген дастархан бүгін наннан өзге ештеңе жоқ. Қысының ұсынған кесесін алып, Айдидар бүгін ыстық тамақ істемегенсің ба деп жұқалап қана сұрады. Күні бойы өрісте мал жайып, қарны шырылдап келген. Түсте талғажау етуге алып кеткен тағамы тандырынан ғана. Қызының ісінген қапағын байқамады. Анасы болса бір сұмдықтың болғанын сезе қояр ма еді. Әкесі ыстық тамақ сұрағаннан асып ештеңе демеді. Перзентінің бүгінгі көрген қорлығыны жанда қарнының ашқаны деген не? Деп ойлады мұңлық. Сонан қолымен ауырып қалдым деп түсіндірді. Әкесі нанды шетінен сындырып отырып, жарайды өзіңді күт, шешеңде келіп қалар деп жауап берді. Пілте шамның ала көлеңкесі көрінді ме, әкесі қызға зер салып қарамады ма. Айдидар түнімен көлденен көк аттыны одан келген пәлені қайталап көріп дөңбек шып шықты. Өзінше өкіріп жылады да күні бойы қой соңынан шаршап сілесі қатып келген көкесті қызының халін хабарсыз күй ұйықтай берді. Үш күннен соң оралған анасы да ештеңе сезбеді. Шіркін тілі болса сол көк атты жайлы айтып берер еді. Көкесіне іздеттіріп таптырып милицияға тапсырар еді ғой. Болған жағдай қалай жеткізерін білмеген. Ұқтырса да ата-анасының қайғырып кетерін ойлаған Айдидар апасына сыр бермеді. Әйтсе де мұлқаудың тілін анасы білер деген бар емес пе, апасы түсінер еді. Айдидар сол сұмдықты ұмытқысы келгенмен өкінішке орай табиғат заңы көлденен көк аттыны ұмыттырмады. Күздеуге көшкенде не ішсе де жақпай апта бойы қайтарып тастап жүрді. Айдидар жанымау неден шындың деп ойында ештеңесі жоқ анасы асты үстіне түсті. Біраз күн қазан ошақ маңында жолай алмай жүргені жүрегі айнып жүрді деп ойлады. Содан кейін тіпті тәбеті ашылып, ананы мынаны жегісі келетін болып қалды. Құдай ау қайдағы жоқ таңсайды. Етті отқа қақтап жегенге дейін барды. Онымен кім сырласын, анасы болса да әлі бала көреді. Өзі тіпті сол көк аттыдан екі қабат болып қалған жоқпын ба деп ойлағанда емес. Ондай жағдайдың қалай болатынын да білмейді. Етеккірінің келер кетер уақыты болады дегенді де ұқпайды. Бір жерден оқып алатындай сауаты да жоқ. Анасы да сондай жағдай болып қалар деп түсіндіргенде емес. Әкесі екеуінің қолдан келері үш ұлы шешектен өліп, орнына туған жалғыз мақау қыздарын елден жырақтастау болды. Мектепке барады дейтінде емес, сондықтан өздері мал бағып қайда көшсе сонда алып жүреді. Анасы айсырға жасында бет біткеннің келбеттісі екен. Әкесі сейтқан көкпар тартып күреске түсіп жүрген батыр болған. Қызының көркі анасына тартып соғыр болар. Ол бойжеткен сайын келген кеткен еркектің көз құрты. Тек әкесінен аяқтарын тартады. Әйтпесе бір құдай біледі олардың не ойларын барын. Ана месқарын зоот техникте мал доғдарда тіпті перме бастықтың өзде айдайды көздерін сіздіп қарағаннан анасы талай байқаған. Байқағанда да шошыған. Жалғызын тал басына қойса да қараң дейді. Тал түбіне тықса түлкаң дейді дегендей болып барады. Қызы бой жеткен сайын Айсараның да жүрегінде бір қорқыныш өсіп келе жатқандай. Құтты орнына қондырып жібере де алмайды. Құлағы жоқ, тілі жоқ байқысты қанша мөлдіреп тұрса да қай қатары қатындыққа ала қойсын. Тек баласы жүрген, қатыны өлген, шау-шауқан болмаса деп ойлағанда. Сейтқанның қызына деген махаббаты оның келешегін ойлағандағы қайғысын. Шалкөденің жайлауымен қарадаланың ойы қырғана білетін. Ауылға жиын тойынға барып қалса, құрдастармен кездесіп, ақаннан ақтан тартып-тартып алатын. Соның буымен жиренге міне сала малды ауылға күнбе түнбе қарамай тартып келетін. Жол үсті кең даланы басына көтеріп ән салады. Содан бір кесе өзінің ит тағдыры, сорлы әйелі, ғаріп қызы есіне түсіп, қапалықтан атының жалын құшып, аңқырып кеп жылайтын.
оның күлі өмірінің запыранынан қара жерге көтеріп, арман мұңының үнін кең дала тыңдайтын. Астындағы жирен ат иесінің қарын түсінетіндей, үстінен ауып түспестей дегендей бір қалыпты бүлкілмен жүріп жайлауда, қыстауда жаздай алып баратын. Есік алдына келгенде, осқырынып қалғанда үйден айсырға атып шығатын, күйеуінің атын аударып алып, арқалап үйге кіргізетін. Айдидар атты шылбырынан жетектеп қораға тартатын. Әкесінің ауылға барса осылай ішіп келетіні жанына жақпайтын. Онысын көкесіне бір таңдағаннан артық түсіндіреде алмайтын. Бар болғаны солай атының ер тоқымын сыпырып алып, ақырға байлап жатып, ағыл тегіл жылайтын. Ешкім айтпаса да ата-анасының мұңдасып айтқан сырларын естімесе де жүрегі бір нәрсені сезетін. Әке шешесі өзі осының үш ағасының өмірде бірде-бір дұрыс емесін ата-анасының жанарынан оқитын. Ол бақытты өмірдің төрт құбыласы түгел болудың қандай болатынын әрине білмейтін. Бар білетіні өздерімен араласатын қойшы малшының күнделікті тірлігі. Көзін ашып көргені әке шешесі, отар қой, оншақты ірі қара мал, 4-5 жылқы, солардың төлдері мен достары. Жылына 2-3 рет қана ата-анасы атқа мінгестіріп ауылға апарады. Онда өзі сияқты қызылдарды көреді. Олармен ойнайын десе, олар мұны түсінбейді. Айдидар өскен сайын өзінің басқа балалармен бөлек екенін сезеді. Өйткені олар мұнымен саусақтарын қимылдатып, қастарын көтеріп, қолдарын ермеңдетіп, сөйлесіп түсіндіруге тырысады. Өздері бір-бірлерімен ауыздарын жыбырлатып ақ ұқсады. Айдидар өскен сайын өзінің басқа қыздардан көркем екенін де сезе бастады. Ол апасының да басқа елдермен әдемі киген киімі де жарасымдылығын байқамайды. Сейітханның отары күзеуге түскенде Айдидар толған айдай болып бір толысты дейсіз. Бірде тіпті әкесінің өзінің назары түсіп кетіп, сырғаш біздің айдайдың әттең тілі болғанда нағыз ұзатылатын кезі келді. Қызының толысып бара жатқанын айсырға байқап, жалғыз перзентін маңдайынан жел естірмей өсіріп отырғанда кім жамандық ойласын? Қызым оң жақта отырып қарабет болып қалдау деген ой қайдан келсін басына? Әкесі құсап, ұзатылатын кезі келді деп ішінен күйіп жүрді. Айдидар баяғы көлденең көк аттыдан кейін үйде жалғыз қалмауға тырысатын. Еркек көрсе қашып, қара жақта олар қораға барса үйге тығылатын. Анасы оның бұл мінезіне онша мән бермей, еркекке көрінбегені жөн, бәлекеттердің көзі жаман, пиғылдар бұзылып жүрсе тағы деп толысып, қалғанын байқап деп қорқатын. Анасының қорқынышы айда келіп, қыстауда отырғанда сол сұмдықтың басы көрінді. Айдидар әкесі жоқта суға түсіп алмақшы болып, есіктің ілегін салып әуреленіп жатқан. Апасы суын жылытып, шылапшынып, әзірленіп беріп, түпкір тамға кіріп бірден кеме айналысып жатты. Бір кезде мылқаудың өкірген даусы шықты. Айсырға зәресі ұшып, қолындағысын қоя салып қызына жетіп барды. Айдидар шылапшына отырып, жалаңаш отыр, қарын түсін қапсыра құшақтап алыпты. Бірден ке шағып алды ма деп жетіп келген анасы жалаңаш қызына тұр не болды деп қасын көтеріп қолымен ишарат жасады. Шешесінің сөзін ұққан ол орнынан тұрып еді. Отоба, қарны екі қабат әйелдікіндей шермейіп тұр. Мына көріністен шошынған ойбай деген үрейлі дауыспен мылқаудың өзі естігендей болып селк ете түсті. Анасының бұзылып кеткен түрінен бір жамандықты сезді. Айсырға қызын шылапшынан жұлып алып, сол жалаңаш қалпында дедектетіп, түпкі бөлмеге көрпешеге лақтырып, қызы жалп ете түсіп, анасы жетіп келіп, үрейленіп тұрған қызы жатқызып, аяғын созып жиып, қарнын сипалап, сығымдап көрді. Іштегі шымдық шоршап түскен белгі бергендей. Бағана Айдидар да ішінің осылай шоршығанын шошып кетіп бақырса керек. Ойбай сорлы қызымай, қай кезде құрып қалды екен? Сорлау, әркімнен бір қорып, әкеңнің жүрсанау деп зарлап қоя берді. Анасының жылап әрденелерді айтып жатқан аузының қимылынан шошынған қыз тізесін құшақтап әлі жалаңаш отыр. Бір кезде шешесі қосылып жылай бастады. Айсырға есін жиып, келесі мезетте қызынан жөн сұрады. Кім саған тиісті? Құшақтады ма? Іш киіміңді шешті ме деп ишара жасады. Айдидар жайлауда отырғанда апасы жоқта, көкесі жоқта бір еркек келгенін ыммен түсінді. Сол бәленің өзін тарпа бас салғанын, іш киімін шешкенін қолмен көрсетті. Шеше байғыз өздері жоқта, көлденең көк аттының қызын зорлап кеткенін іштей ұқты.
түсінде де мұңлығын бауырына басып алып аңырап келіп жылады. Бишара бала түсінбесе де анасына өмірде көрген бар қорлығын, жуаннан көрген зорлығын, бар зарын таратқан азабын, тартқан азабын ишарамен айтып шықты. Соның бәрін мына сұмдықтың өтіп кеткенін сезіп, басын шайқап-шайқап жылады. Ендігі бір кезекте қос мұңлықтың осы хәлін басты себепшісі белгі беріп, анасының құрсағында жатып бүлк ете түсті. Айдидар шошына ішіне қарады. Шарананың бұлқындағанын, қызын құшақтап отырған анасы, өзің қимылдап жүріп таптың деп ұрсайын десе, сорлы бала үйден аттап шығып, еркек атаулыға көз салған емес. Енді қалай жазаласын? Онсыз да жазаланып отырған жоқ па? Баланы түсіріп тастауға қам жасайын десе, жан бітіп қалған шарана өзінен хабар беріп жатыр. Бір кезде есіне күйеуі түскен Айсырға отырған орында атып тұрып. Ойбай, әкеңе не дейміз, деді аңырап. Қызы әкесі туралы айтып отырған сезіп, қабырғаға жармасып қорқып жылады. Айсырға қызын киіндіріп басын бөлек жуды. Тобыққа түсетін қалың құнды шасы анасы жуып, тарап-тарап бермесе игеру мүмкін емес. Шаштарын күн тарап, бес күн өретін арудың нағыз өзі. Сол ұзақ шашты тарап отырған анасының жаны егіліп, қызының жүрегі езілді. Іштегі шарана да анасының көңіл күйін бұзып, жүрегі қысылып, ағыл-тегіл жылап отырғанын сезіп жатқандай, анда-санда бүлк-бүлк етіп қояды. Айсырға сол түні кірпік қақпай таңдатырды. Айдалада жалғыз үй, қыстақтың төбесінен туған ай терезеден қиылып қарайды. Көзінің жасы көл болып, дыбысын шығармай жылап жатқан әйелге көкте алтын жүзіп жүргендей бұрылды. Құлағына түнімен қой күзетіп, қораның маңайын шарлап жүрген аққұлақ пен саққұлақтың үрген дауыстар келеді. Күні бойғы қойшының мазасыз тірлігінен шаршап құлаған қосағы қорылдайды. Жалғыз перзенті құрсағындағы түскен сұмдықтан қорқып дөңбекшейді. Осының бәрін көзі бадырайып жатқан ана жүрегі сезеді. Ілеге түсіп өліп кетсем бекен, қораға кіріп асылып қалсам бекен, өмірі сорлап келе жатқан сорлыға қайтып айтам, қызың оң жақты қарабет болды деп. Естіген жұртқа әңгіме табылады-ау, табылмайтын болды. Әсіресе Сейітқанның інісінің әйелі қан бейбі келін болып түсе, жыл аралап алты ұл, үш қыз туып ширеніп отыр. Өзінің салақтығымен жұмысы жоқ. Біздің абысын айдай етіп бір қыз тапты, қайнағамен елден безіп, малмен мал болып кетті дейтін көрінеді. Айсырғаның ісмерлігі, отбасының тазалығы жайлы біреу мақтап сөз етсе қалса, үйін жылан жалағандай тазартып, кілем мен көрпеге орап қойғанын қайтем, сол көрпеге бала семесе. Сол кілемді жұрт көрмесе, сыпырына беріп, қайнағаны құйрық жалсыз қалдырды деп аузы кірнеп сөйлейтін. Енді сол қан бейбінің айызы қанып айтатын әңгіме табылды. Мына сұмдықты естісе Сейітқан мені атқа сүйреп өлтірер, қызыма қосып тіркеп дегенді ойлағанда төбе шашы тік тұрды. Ол өлтіргенше өзім ақ ойыққа түсіп жоғалайын деп ала таңнан үлені жағалап көрді. Қолына алып алған сүйменімен көк мұзды ойып так көрді. Соған түсіп кетейін деп ойлап жан жағына қарап тұрды. Ілені жағалай қонған малшы қыстауының арасы бір-бірінен алыс болатын. Бұлардың қыстауы қосағаш деп аталады. Қарқылдаған қарға мен түнімен шалқылдаған мәлін дыбысынан басқан естілмейді. Өзеннің жағасындағы жыңғыл мен тораңғы жапырақсыз сыйдиып тұр. Жазда екі мемлекеттің арасын бөліп толқып аққан өзеннің беті көкшіл тартып тұр. Айсырға жақындап барып, өзі түсуге әзірленіп қойған ойыққа қарады. Қорқынышты көрінді. Артына бұрылып, үйінің тұсына көз салды. Бағана жағып кеткен ошағының түтіні созылып көкке сұйылып ұшады. Сол түтінді өзім өшірем бе? Менің жоғалып кеткенімді естіген Айдидардың күні не болады? Тіл жоқ, құлақ жоқ, сорлап қалған анау Сейітқан ғой еркек. Бір отын жағар табылар, қызымның жайы не болар? Құдай сорлатқан баланы бір оңбаған қоса сорлатты. Енді мен қосып тағы сорлатам ба деп өз ойынан өзі шошып, ойықтан шегініп кетті. Өмір шіркін тәтті ғой. Айсырға жанын қимай, мүгедек жалғызынан қиялмай сүйреленіп үйіне қайтып, қора маңда жүрген жары алдынан шықты. Таң ала көлеңкелеу, өзен жақтан келе жатқан әйел. Әй, сен неғып жүрсің айдалада? Сейіт, менің ойыққа түсіп өлгім келіп еді, сендерді қимадым, деді. Өлгені несі? Ненің азабы? Не жаныңа батып барады өмірден безінетінде, деп күйеуі жақындап келіп бетіне үңілді. Таңның арайы сырғаның жүзіндегі мұңды көрсете алмады. Әлде сонша жылдан бері жалғыз үйде көшіп қонып
Жалықтың ба деді, сондай бір жұмсағын мен қосағы. Осыншалық жанына жақын үнінен бүкіл жан дүниесі еріп жүре беріп. Сейтқан біз сорладық қой, сорладық деп күйеуін құшақтап алып, сырға дауыстап жылап жіберді. Сорлағаны несі? Айтшы жұмбақтамай. Мені өлтір, атқа сере, бірақ айдайға тиіспеші. Оның жазығы жоқ деген сырға отыра қалып ерінің аяғын құшақтап еңіреді. Сырға өлтірсең де айтшы. Жайлауда сен өріске, өзім ауылға асыққа кеткенде үйге бір аттылы дәу еркек келіпті. Айдайға тиісіпті. Қарабет болдық. Немене деп дауысы шығып кеткен, Сейітхан әрі қарай сөйлей алмай тілін тістеп, «Ы» деп ауырсынып бұрылып атына қарай жүгіріп кетті. Бара сала жайдақ жиренге қарғып мініп оқтай, ағын түн қойнын сіңіп жоғалды. Осының бәрін қараңғы үйдің терезесінен көріп тұрған Айдидардың көз жасы жүзін жуып кетті. Сейітхан жарық түсе үйіне оралды. Үшеуі әдеттегідей таңмен ілесе тірліктерін жалғастыра берді. Түндегі тіршілік сол түнмен кетсе ғой деген сырғаның ойы болмады. Сәресі кезінде қосағы күңірене тіл қатты. Сырға мұның бәрі менің жасымда жасаған қиянаттарыма жаратқан көрсетіп жатқаны. Жамандықтан тау айналып келеді, не от айналып келеді деп отыратын апам. Сол от айналып келгені осы деді бір тоқтап. Айдай әкесі өзі туралы бірдеңке айтып отыр деп ұяттан өртен дастарханның шетін ширата түсті. Сырға күйеуінің осынша сабырлы мінезіне қайран қалып үнсіз тыңдады. Сен бала таппадың емес, қатарынан үш ұл таптың. Біреуі көкжөтелден, екінші қызылшадан кетті. Кішісін көз алдымда тай сүйреп өлтірді. Солардан зар илеп жүргенде көргеніміз мынау мылқау қыз болды. Қанаттыға қақтырмай жүргенде көлденең көк атты арамдап кетті. Оны кімге дәлелдейміз? Еркек бала болса біреуді зорлап алып берсек те үйетер едік. Қыз байғысты кімге апарып қостаймыз? Күлген күлер басына келсін. Сен ойыққа түсіп мен асылып өлгенде айдайға тіл шыға ма? Шаңырақ ортасына түседі. Маңдайымызға жазылғаны осы шығар. Не көрмеген басымыз, төзейік. Сырға күйеуінің мына сөздерінен сенер сенбесін білмей ауыз ашылып көзі бақырайып қалды. Сырға осының бәріне мен кінәлімін. Жасында талай жасықсыздың обалына қалып, ұрлық қорлықты көп жасадым. 13-ке толғанда бірге ойнап жүрген баланың атып алғаным бар еді. Ол біреудің жалғызы еді. Соның анасы көгерме көктеме. Қорлығыңды тірідей көр деп қарғап кеткен еді. Қайтсын енді, мені атып өлтіре алмады. Күйеуі соғыста өлген, содан қалған жалғыз қарасы еді. Әкем сол жағдайдан кейін басқа жаққа көшіріп әкеткен, мен сол кемпір өлгенше мені қарғап өтті ме деймін. Сол үшін ерте ме кеш пе жазаланып жүргендеймін. Егер өмірімде жамандық болып жатса, оған ешкімді де кінәламаймын деп егіліп жылап жіберген екен әкесі. Көкесінің жылағанын көріп шошынған Айдидар атып тұрып далаға қашты. Екпінімен жүргендерінен жүгіріп қораның сыртындағы маяның аясына қойып кетті. Іленің бойында жиналған шөпке әлі көктемнің иісі аңқиды. Сол иіске елтіп отырып ұзақ жылады. Көзі бұлдырап шығыста құлан иектеніп келе жатқан күнге қарады. Оның осында келгенін көріп қалған аққұлақ маяны айналып үріп шауып жүр. Есік алдында әкесі шығып жан-жағына мойнын соза біраз қарап тұрды да тірлігіне беттеді. Анасы да шыққан еді. Аяқ-аяғына тиме үйді айнала қызын іздеп жүгірді. Әкесі мен шешесінің мұның атын атап шақырмайтыны белгілі. Ерлі-зайыпты екеуі сыбырлап іздеді. Сабылып іздеді. Көздері жеткен жерге мойын тамырлары үзіліп үңіліп кеп қарайды. Қыздарын тапқаннан кейін сенің жазығың не бишара балапаным деп күбірлеп қолынан үйге қарай жетеледі. Айдидардың арғы беттегі сіңілісінің қолына бере тұруға бел байлады. Қыстың көзі қырауға сіңілісінің үйіне аттандырып жіберіп, бір күні бір айдай сезіліп сылбыр өтіп жатты. Ерте көктемде Айдидар босанып шекесі торсықтай ұл тапты деген хабар жетті. Сейітхан бишара еркек бала болғанына іштей қуанып қалды. Қазан көтеріп шілдехана жасауға көршінің күңкілінен сескеніп, қуанышын ішіне бүгіп жүрді. Басқа түске баспашылық хал демекші. Айсырға сіңілісіне барып, баланы қырқынан шығарып қолға ұстауға жарап қалғанша бағып бер. Сұрағанға сіңілімнің баласын бағып алдым дермін деп пысықтанып қайтты. Сейітхан ішкі сырын жұртқа білдірмей жолына қарап жүрген зайыбына немересіне деген ақ жарма сезімін ақтарылып жеткізе алмай қор болды. Бәрі дұрыс екен деп қоя салған еді. Кешкі тамақ үстінде оңаша қалғанда кішкентай қалай екен деді. Сол ақ екен Айсырға көрген білгенін ақтарып салды. Бір кезде тасып сөйлеп кеткенін өзі іштей ұялып қалып
Қайтеміз тағдырдың жазуы шығар. Айдайдан кейін, 20 жылдан кейін көрген қызығымыз ғой. Атын қоялық деді. Сіз қойыңыз, документін сельсоветке барып жаздырып алармыз. Жалғыз үй отырып, жалғыз көргенде жанымызға серік, ертеме кешпе біз үлкендердің соңынан кеткенде Айдайға серік болсын деп атын серік қоялық деді. Көкесау, сіздің осынша сабырыңызға құлдық. Енді осы маңайымызға, маңдайымызға бұйырған амандығын тілейік деп тағы сыңсып жылап алды. Ақпаның үңірейген кеші, екі мұңылық бастарына түскен, іске мұңсыз мойсынып, тағдырға тәубе етіп отырған сыңайлы. Бір дастархан басында жартынанды бөліп жесіп, шүңкілдесіп сөйлесіп отырды. Жылы үй, жылы дастархан. Арадағы болған қиын қыстау оқиғамен қасан көңілдің тоңын жібітіп жібергендей. Кісі үмітпен өмір сүреді. Ілгері тілеу жетелейді. Тағдыр кес көлденең тартқан мұлқау қыздың мұңы сірә қос мұңлықтың жүрек жарасы болып, бақи жалғанда көшері кәміл еді. Мұң мен адам егіз жаратылған, жарық жалғанда мұңсыз пенде жоқ шығар сірә. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейлисті деген бөлім бар. Осы плейлисті бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды, пайдалы кеңестерді, аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. 70 мың оқырман бар екен, 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет. Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.